Үкімет мына Путиннің бұйрығымен мына Қазақстанға атом электр станциясын саламыз деп жатыр. Олар заңды қабылдап та келісімін беріп те қойған. Енді референдум өткіземіз дейді. Негізі референдум 2 ай бұрын жариялану керек. Бір айдан кейін референдум өткіземіз деп жатыр. Ол атом электр станциясына Қазақстанда қазір мұқтаждық жоқ. Оны ғалымдар да бәрі айтып жатыр. Одан кейін мына Балқаш көлі ешқайда ағып шықпайтын көл екен біздің. Сол Балқаш көлінің астынан жер асты сулары мен бүкіл мына Алматы облысы, неше облыстың ауыз сулары бөлінеді мына атом электр станциясын салатын болса. Екінші бір себебі, егер Ресейде салатын болса, Қытайда салатын болса, біз соларға өмір бақи тәуелді боламыз. Одан кейін тағы да бір үлкен себебі, мына Қазақстан уран өндіргенімен ол атом электр станциясының отыны байытылған уран дейді, абогащенный уран деген, ол Ресейдегі өндіріледі. Ол Қазақстан бағынбай барататын болса, ол уранды бермей қойса болды атом электр станциясы деген. Кез келген уақытта өмір бақи соның боданы болып отырамыз. Әлі де жартылай сол Ресейдің боданымыз. Байқоңырда алып отыр. Семейде қанша жыл бомбасын жарып, міне өзіміз сол Семей жақтан полигоннан зардап шеккен адам.